Байлықты заңсыз иемденгендерден қайтарылған қаржыға әлеуметтік тұрғын үйлер салу керек. Мұндай ұсынысты бүгін мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев айтты. Ал отбасы банкі ұлттық даму институты болып қайта құрылады. Мәжілістің жалпы отырысында өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев осылай деді. Сонымен тұрғын кезегіне қою қалай өзгереді? Заң жобасында қандай жаңа нормалар бар? Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Азаматтарды есепке қою және тұрғын үй бөлу енді отбасы банкінің құзыретіне өтеді. Бұған дейін бұл іспен жергілікті атқарушы органдар айналысып келген, яғни әкімдіктердің функциясы аталған банкке беріледі. Осындай өзгерістер қамтылған заң жобасын бүгін мәжілісте өнеркәсіп және құрылыс министрі таныстырды. Бұл ретте азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету жергілікті атқарушы органдардың құзыретінде қалады. Оны тұрғын үй салу және сатып алу арқылы іске асыратын болады. Осыған байланысты отбасы банктің ұлттық даму институтына айналдыру көзделіп отыр. Отбасы банк берілетін функцияларды орталықтандырылған түрде жүзге асырып болады. Отбасы банкіне үй кезегіне тұрғандарға мемлекеттен кепілдік беріледі. Заң жобасында осындай норма бар, яғни жұрт баспанасын нақты уақытпен алады деген сөз. Кезегі жылжып кету деген болмайды. Мен осы заң жобасын қолдаймын, себебі бұл өте әлеуметтік маңызы бар заң жобасы. Бірақ осы жерде жаңа бір үлкен мәселені бір емес екі рет біздің депутаттар көтерді. Бұл апаттық үйлердің жағдайы. Министр жалпы үкімет бұл мәселені шешу жөнінде ешқандай бір тиянақты механизмді бізге айта алмады. Қазірдің өзінде 3402 адам осы апаттық және жаңа ескі үйлерде тұрып жатыр. Бұл мәселе мен неге көтеріп отырмын? Себебі апаттық үйде тұрып жатқан адамның өмірі сағат сайын, минут сайын үлкен қауіптік жағдайда. Сондықтан бұны біз шешуіміз керек. Бүгінде елде 646 мың адам үй кезегінде тұр. Соңғы 3 жылда кезек 200 мыңға өскен. Мұны депутат Елнұр Бейсенбаев айтты. Бірнеше жылда кезек 1 миллионға жетіп қалуы керек. Ал жылына мемлекеттен шамамен 10 мың пәтер ғана беріледі. Сондықтан мәжілісмен мұндай әдіспен кезекте тұрғандардың мәселесін шешу мүмкін емес деді. Не істемек керек? Бейсенбаев байлықты заңсыз иемденгендерден қайтарылған қаржыға әлеуметтік тұрғын үй салайық деген ұсыныс айтты. Ал министр кезекте тұрғандарды баспанамен қамту бойынша жұмысты жылдамдатамыз деп сендірді. Қорған Қонысбайұлы, Еламан Мұстафа, хабар 24.